бүгіннен бастап қазақстанда жеті жол ақылы болды Қазақта жолдың мәліметінше бұл нұрсұлтан павлодар шымкенттен ташкентке таразға қызлордаға дейінгі жол щучинск көкшетау қапшағай талдықорған тараз қайнар жолы мамандардың сөзінше осы бағыттағы жолдар қажетті жабдықтармен қамтылған ақылы режимге қарашыдан бастап көшкенімен сынақ ретінде кейбірі қазаннан бері жұмыс істейді жолдарға шлагбаум қойылмайды тек ақылы жолға өткен көліктерді арнайы камералар анықтайды